Өмір. Сенің керемет бай әліппең. Бас әріптен тұрасың, жай әріптен. Үйренуге келгенде тек өзіңді, қалғаным жоқ ешқашан аянып мен. Алла бізге бұл сені бірақ берді. Шырақ берді, сан түрлі сынақ берді. Грамматикаң тым ауыр аңдағанға өне бойың леп белгі, сұрақ белгі. Сабақтасқан сөйлемдер салаласқан, көріп өстік оныңды бала жастан. Жолдарыңда шым шытыр араласқан, адасып қап талайды қара басқан. Жіктелесің, өзіңше септелесің, жеңіл желпі жүргенді жек көресің. Бақытты да сан түрлі сылтау тауып біреуге ауге көп бересің. Тірлік толы болған соң бітірмеген, ызғып жатыр көп нүкте үтір деген, түңілмеген жайлар көп түтіндеген, кім бар дейсің, барлығын бүтіндеген. Артып алған иыққа жүк те мықты, түсінбедік үйреніп түкте тіпті, оқи-оқи өзіңді бар ұққаным, ақырында бір үлкен нүкте